сейсмология. Если оно сейсмология есть, значит, вы здесь не требуется. Что вы? Не задавайте провокационный вопрос. Жиынга әкімдігі атынан келген Алматы қаласы Бостандық ауданының архитекторы Мұхтар Исаев пен тұрғындар арасында диалог осылай өтті. Даудың басы Әл-Фараби даңғылынан сәл төменіректе, яғни қаланың экологиялық тұрғыдан таза әрі көрікті жерінде тұрған автотұрақ. Күн сайын жүздеген автокөлік кіретін тұрақ жеріне үй салуды жоспарлаған Тамерлан компаниясы биыл маусымның 12-сінен бастап жерді босатуды талап еткен. Подождите, был задан вопрос, кто является директором ТО «Тамерлан». Сейчас вам скажу. Значит, директор ТО «Тамерлан». Не директор. А что? Пожалуйста, нам всех этих самых. Кого? Соучредителей. Тұрғындардың пікірінше автотұрақтан айырылу өз алдына жанынан үлкен Алматы өзен ағып жатқан жерге үй салу да қауіпті. Әрі зәулімей төңіректегі үйлерге күн түсірмеуі де мүмкін. Мынау жерден 13 этажды үй тұрғызбақшы. А ол мынандай көлемі шағын ғана жерге оны қоятын болса, мына біздің күніміз не болады ана жерде? Ал мына жерден 500 машина тағы лақтырып тастаса, олар қайда барады? Вот наш дом стоит. А мы что, за темницами будем? Міне біздің үй, біз сонда қараңғы түнекте тұруымыз керек пе? Олар 5 қабат немесе 3 қабатты емес, көп қабатты үй салмақша. Біздің құқығымызға нұқсан келтіруге олардың қақысы жоқ. Наши права, они могут ущемлять? Не имеют права. Аудан архитекторы Мұхтар Исаевтың сөзіне қарағанда тұрған жер үй салатын құрылыс компаниясына әкімдік қаулысымен заңды түрде жалға берілген. Меншікке иесі де сол, бірақ оған келіспейтін тұрғындар да бар. Мы граждане Казахстана, и мы являемся собственниками нашей земли. А вы? Ал Тамерлан компаниясының өкілі Уәлихан Бекбасовтың айтуынша, құжаттар түгел, ешқандай заңбұзушылық жоқ. Я не для того, это просто взял с бухты барахты этот объект. Коммерциялық пайда табу үшін бұл нысанды қалай болса солай ала салып салғалы жатқан жоқпын. Алматы қаласының жоспарына сай жасалған іс бұл. Құрылыс 15 жылы басталады деп хабарланған, одан 16 жылға қалды. Енді 2017 жылы салынады деп отыр. Құжаттарымыз түгелдей дұрыс. Строить надо. Документы все в порядке. Уәлихан Бекбасовтың айтуында қарағанда автотұрақ маңындағы үй тұрғындарына тиесілі 70-80 шамалы көлікке арнайы бөлек ашық автотұрақ салынады. Ал қалғандары бұл аудандық емес. Төңіректі түгел абаттандырып, тұрғындардың демалысына жағдай жасаймыз. Өзге үйлерге түсетін күн сәулесінде жаппаймыз, дейді ол. Асылхан Мамашұлы, Тоқмолда Құсайынов, Ринат Фазылбаев, Азат Ньюс.